Вот через почти через час только приехал Аким Махамбетского района. Уже народу все больше и больше. Нет, это наша. Кім сері? Әлбек ақсақалды. Үкендер сөйлесін. Жан жақтан нете бермей. Әлбек ақсақалды ел адамдардан бір кісі. Жайқа сіздің үшін шеш. Ай-ай, сау. Әкпен жақтан. Саламатсыздар ма? Аким мырза, салам алейкум. Жақындаңыздар, жақындаңыздар. Мына қазір жиналып тұрған мына жерде осы жаңа ауылдың тұрғындары осы жерде, мен мына жерде тұрамын мен. Арғы көше бар үшін. Біз бір хабар естіп аяқ астынан. Мына зданияны мына коронавируспен ауырғандарға жатқызуға берейін деп жатыр дейді, дайындап. Ал бізде бала шағамыз бар, бізде үлкен кісілеріміз бар. Былай былай жүреміз, ойнаймыз. Бұл содан халық қауіптен соған жиналып тұр. Түсінік сұрап. Ешкім түсіндіріп бізге алдымызда өтіп айтып жатқан жоқ. Мына телевизордан интернетте қарап отырсақ, мына дамыған ел Италияның, мына Қытайдың бәрі қырылып жатыр ғой, былай сақтар сонда. Ал содан қауіптен мына халық жиналып тұр енді. Бұл аурудың бесі жаман ғой. Ешкім түсінбейді, оның вирустың әлі ешқандай вакцина шыққан жоқ. Соны неге мына әкеліп бүкіл халықтың ортасына зданияға әкеліп салады деп соны. Содан қауіптен. Мына бөлек зданиялар бар. Мына жерде условия жоқ медицинский біріншіден. Мен медицина жағын көп білмеймін. Бірақ мына қоршау болу керек өзінің бөлек. Сосын мына бөлек тұрғын үйлерден қашықтығы болады. Өзінің бір нелері бар ғой. Заңдылықтары. Ал мынау заңсыздық сияқты ал бізге. Соны шешіп түсіндіріп халыққа түсіндіріп айтыңыз. Ертең бәріміз ауру болып бұл жерде қырып қалмайық. Мы категорически против. Алдын алайық деп соны. Мына зданияда мысалы от силы 30-40 кісі сыйдырасыздар, иә? Одан артық дейді енді бір неге 10 кісі дейтін как штабелями жатқызбасаңыздар. А зато мына жерде 500 кісі тұрады. Они уже будут в опасном риске. Ол ауру егер мына жерге келетін болса, ол тек қана жаңа ауылдыкі емес, бүкіл Махамбетке таралады деген сөз. Сосын мынау ешқандай не предусмотрено, бірде бір ограждение жоқ, зеленое кольцо. Ана жерде балалар қазіргі каникул кезінде балаларды кісе салып ешкім ойнатпайды. Туалет на улице у всех. Мында туалеттердің бәрі далада тұр. Көктем келатыр. Көктем келген соң адам баласы шарбағында бірдеме жұмыс істегісі келеді. Это реально опасная зона. Дезинфекцию делайте каждый день тогда. Бізде дейді, мына маска дейді, ол маска не спасет. Маска действительно не спасет. Вокруг деревья. Мы сами себя успокаиваем, то, что мы одеваем маску. Но на самом деле это вирус действительный. Ешкім ол вирустың вакцинасы да жоқ, ештеңесі де жоқ. Енді дейді, қарапайым халықтың қамын ойлайтын сіздер болмағанда...